уақыт талабын заманынан оза шауып түсіну абай даналығының белгісі. Арма, құрметті ағайын, біз бағдарламаны онлайн режимінде жалғастырамыз. Бүгінгі сұхбатта әдебиеттанушы, алаштанушы Елдос Тоқтарбай. Елдос, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді мына елдегі дүрбелеңге байланысты біз бағдарламаны үй жағдайында онлайн түсіруге Skype арқылы сіздермен байланысуға көштік. Бүгін енді уақытыңызды бөліп бізге сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай өлеңін оқимыз? Мен Абай атамыздың 1898 жылы аударған «Мен көрдім ұзын қайын құлаған» деген өлеңін оқып беремін. Мархабат, тыңдайық. Мен көрдім ұзын қайын құлағанын, бас ұрып қара жерге сұлағанын, жапырағы сарғайып, өлімсіреп, байғысты кім тыңдайды жылағанын. Мен көрдім ойнап жүрген қызыл киік, кеудесіне мылтықтың оғы тиіп, қалжырап, қансыраған, қабақ түскен, кім батар ол байғыс тартқан күйіп. Мен көрдім сынық қанат көбелекті, одағы білер өмірді іздемекті, күн шуаққа жылынар қалт-құлт етіп, одан ғибрат алар жан бір бөлекті. Мен көрдім ғашық жардан уәдесіздік, өмірдің қызығынан күдер үздік, жылы жүрек суыды жара түсті, шықпаған шыбын жанмен күн өткіздік. Мен көрдім дүние деген иттің көтін, жеп жүр ғой біреуінің біреу етін, ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғанда, көбінің сырты бүтін, іші түтін. Абай атамыз бұл өлеңді 1898 жылы аударған. Бұл өлеңнің негізгі түп нұсқасы немістің романсы «Разбитое сердце» деп аталған. Бұл өлеңнің түп нұсқасы 16 жолдан тұрады, Абай атамыздың аудармасы 20 жолдан тұрады. Яғни 4 шумақ түп нұсқа болатын болса, 5-ші шумақ Абай атамыздың өзінің жадынан қосылған шығарма. Бұл шығарманы талдап саралайтын болсақ, бұл Абай атамыздың аудармасының ішіндегі шоқтығы биік сүбелі туынды болып саналады. Негізгі түп нұсқада автордың ойы бұл махаббат тақырыбын жырлағысы келген. Ал енді Абай атамыз бұны мүлде арнасын кеңейтіп ерекшелендіріп жіберді. Яғни Абайдың шығармашылығының ерекшелігі 5-ші шумақта, кульминациясы сол, бұл жерде адамның мәселесін айтып отыр. Адамның жан дүниесі, оның парасаттылығы мәселесі көтерілген. Негізгі әдеби шығарманы қазақ тіліне аударудың ерекше жолы мен түрін көрсеткен ұлттық интеллектісі зор, поэтикалық қуаты мол, күшті ақын әрі аса талантты аудармашы Абай атамыз бұл өлеңнің 1-ші шумағында «Мен көрдім ұзын қайын құлаған» дегенде тіршіліктің болуын дейді. 2-ші қырдағы ойнап жүрген киіктің жаралануы. 3-ші сынық қанат көбелектің жаралы болып ұшуы. 4-ші ғашық жардың уәдесіздігі. Бұл өмірде болатын сіз бен бізге белгілі таңсық емес жайт, күнделікті қайталанып отыратын, табиғаттың алмасуынан, қоғамдық формацияның өзгеруінен болатын дүние деп көрсетіп, бұған салқынғандықпен қарайды. Ал түп нұсқа авторы негізгі айтар ойын ғашық жарының тастап кеткендігін, уәдесіз қалып, жүрегінің жараланғандығын, енді өмірдің сүрмегі келер күндердің бекер екендігін, сөйтіп өз-өзіне қол жұмсамақ болып, ах ұрып, өмірден баз кешіп кеткендігін көрсетіп, жылап отырған кейіпті көрсетсе, Абай атамыз оған салқынғандылық қарады. Махаббат кімнің басынан келіп кетпейді дейді. Кеудемізден шыбын жанымыз шыққан жоқ, ендеше өмірден күдер үзбейміз, тағдырдың маңдайға салғанын көріп, алдағы уақытта не боларын білмесек те, амал жоқ өмір сүріп жатырмыз дегенге келеді. Ал енді Абайдың айтпақ болғаны 5-ші шумақ. Бұл 5-ші шумақта бүкіл дүниені теріске шығаратын, жан дүниені сілкініс тудырып, ішкі жан дүниеңді қопарып жіберетін, өзіңді өзіңді ойландыратын философиялық астары терең үлкен шығарма. Бұл жердегі айтпағы Абайдың мынау адам баласының өмірге бірақ рет келмегі, ондағы дүниенің баянсыздығы мен мағынасы жоқ екенін сұрау емеуірін арқылы көрсетіп отыр. Абайдың пайымдауынша мына қызылды жасылды дүние кейіс дүние. Адам баласы өмірге жылап туып кейіп өлетін Абай тірліктегі жайғана болмашы фактор ретінде көрсеткен. Яғни бұл өлең нәзира көйлік аударма жанрына жататын, сол нәзира көйлік үлгідегі шығарманың ең бір үлкен дүниесі. Бұл шығарманың негізгі
ерекшелігі орыстың сөзіне дәлме-дәл балама табуы, одан кейін әдеби көркемдегіш құралдарды келістіре, қиыстыра, орайына қарай қолданғаны, тыңға түрен салғанмен тең. Бұл Абайдың философиялық және адамның мінез құлқына, ойлауына тікелей әсер ететін, тәрбиелейтін өлім. Жаңағы соңғы шумақта айтылып тұрған ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғандар деген, адамның бұл дүниеде қанша байлықты жинасаң да, о дүниеге өзіңмен ештеңе алып кете алмайтындығын көрсетеді. Абай айтып отыр ғой, адамның дүниенің қуатын, ал енді өмірде білеміз, мына хадисте де бар, адам баласы дүниенің соңынан қуған есек сияқты дейді. Есікке басын соғып жараланғанда ғана өзінің өмірінің өткенін түсінеді дейді. Абай атамыздың айтқаны сол бұл жерде. Ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғанда дейді. Абай кемеңгерліктің деңгейіне шығып кеткен, маңайындағы адам қара тобыр, Абай сол көптің ішіндегі данышпан дана, бірақ онымен тең дәрежеде сөйлесін, рухани интеллектісі жоғары адам болмағандықтан Абай осындай күйде болып, осы өлеңді шарасыздықтан шығарған. Шығару себебі 1890 жылы сүйікті інісі Оспан, 1895 жылы сүйікті ұлы Әбдірахман Әбіш қайтқан, бұл өлеңді 1898 жылы торығып, депрессияға жүрген шағында жазған болғандықтан Абай осы өлеңінде адам баласына бір философиялық ой айтпақшы болған. Рахмет, Елдос, керемет талдап бердіңіз. Абайдың өз айтпақшы, адам өмірінің мақсаты кемелдену мен жетілуден тұрады ғой. Сіздің әрдайым ізденісте жүретініңіз, және де әрдайым осы білім қуып, әрдайым сол білімді көпшілікке жеткізе білетініңізді қатты құрметтейм. Еңбегіңіз жана берсін. Рахмет уақыт бөлгеніңізге. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.